24 тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, үлкен жобалар мен ауқымды жаңа бастамаларыңызды бұл күні бастауға кеңес бермейміз. Себебі, бүгінгі күні жұмысыңызда болсын, жеке өміріңізде болсын, жаңа тәжірибелер жасау сәтсіздікке алып келеді. Дөрек айтқанда, сіз бұған әлі дайын емессіз. Оның үстіне, атқаруыңызға тиіс қарапайым шаруаларыңызда жетіп жатыр. Торпа, шаруаларыңыз сіз қалағандай аяқталмауы мүмкін. Тәуекелді нәрселер жасамай, күрделі нәрселерге талпынбағаныңыз жөн. Тіліңіз бүгінгі күні сізге біраз жағымсыздықтар әкелуі мүмкін. Бұның соңы тіпті ұрыспен де аяқталуға жап емес. Сондықтан да аз сөйлеп, өзгелерді тыңдаңыз, немесе жалғыз қалыңыз. Егіздер, алдын ала жоспарланған сценарий бойынша әрекет еткеніңіз жөн. Аяқ асты өзгерістер сәтсіздіктерге ұрындырады. Сонымен қатар аспауға да тырысыңыз. Болып жатқан жағдайларға мұқият қарасаңыз, қалай әрекет ету керектігін міндетті түрде түсінетін боласыз. Шаян, білмейтін нәрсеңізді білмеймін деп ашық айту сізді жағымсыздықтардан сақтауы мүмкін. Бүгінгі күні ешкіммен де ашық ұрысқа килікпеңіз. Тек жағдайлардың ауанымен әрекет еткеніңіз дұрыс. Ал мәселелер туындап жатса, оны бейбіт әрі тату түрде шешіңіз. Арыстан, өзіңізге мұқият құлақ асыңыз. Дер кезінде бойыңыздағы әлсіздікті немесе қандай да бір аурудың белгілерін байқасаңыз, дереу дәрігерге барып тексеріліңіз. Тек жұмыс, ақша табу деген дұрыс етіп алсаңыз, кейін бұның салдары үлкен болуы мүмкін. Денсаулық зор байлық демекші, ауру сырқаудың алдын алғаныңыз жөн. Бекеш, бүгінгі күні үлкен бір ғажайып түктеудің қажеті жоқ. Тек бар уақытыңызды жаңа немесе басталмаған жобаларды ойлауға арнап жатсаңыз, бұл сізге аса жақсы нәтиже бере қоймайды. Сізге қазіргі уақытта табыс сұрып жатқан жұмыс жайлы ойлау керек. Сеніңіз, бұл жұмысыңыз сізді әлі де ұзақ уақыт бойы асырайды. Таразы аса жеңіл күн емес. Сіздің әрекеттеріңіз бен өзгелердің әрекеттері сонымен қатар болып жатқан жағдайлар барлығы бір-бірімен қарама-қайшылықта болып жатқандай. Шамаңызды асыра сілтеп бағалап, мойныңызға артық жүк артпаңыз. Барлығының шаруасын атқару үшін күшіңіз де уақытыңыз да жетпейтінін түсініңіз. Саршаян, сәттілік жалқау әрі бір шешімге келе алмайтын адамдарды мүлдем жақтырмайды. Бұл күні жаңа көмекшілер іздестіріп, ойыңыздағы үлкен жобаны сәтті атқаруыңызға мүмкіндік бар. Мерген, жалғыз өзіңіз әрекет етіп, жетістіктерге қол жеткізе алмайсыз. Сенімді серіктестер мен достарыңызды көмекке шақырыңыз. Бірігіп әрекет ету міндетті түрде үлкен нәтиже береді. Тек серіктестеріңіздің адалдығын, жұмысқа деген құлшынысын тексеріп алыңыз. Тауешкі, уақытыңызды зая жібермеңіз. Жұлдыздардың қолдауының арқасында ойыңызда жүрген батыл идеяларыңызды жүзеге асырып, бар мүмкіндігіңізді іске қосыңыз. Көз қорқақ, қол батыр демекші, ісіңізге сәттілік тілейміз. Соқойғыш, не болып, не қойып жатқанын мұқият қарап, ой елегінен өткізіңіз. Осыған қарап, қандай әрекет жасайтыныңызды, нені қолға алатындығыңызды сонымен қатар, тіпті орын алған қиындықтарды да шеше аласыз. Балықтар, не жағдай орын алса да ашуға ерік бермеңіз. Эмоционалды жағдайыңызды бақылауда ұстап, айналаңыздағыларды жағымсыз энергетикамен алшақтатып алмаңыз. Айналаңыздағылармен жақсы қарым-қатынаста болу, батыл идеяларыңызды жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.